Әлемге коронавирустың екінші толқыны төніп тұр. Күн сайын індет жұқтырғандар саны артып, наурыздағы көрсеткіштен асып түсті. Кеселдің кесірі тимесін десе, қазірден қамдану қажет. Бүгін бұл мәселе коронавирус пандемиясымен күреске арналған қауіпсіздік кеңесінің отырысында талқыланды. Елбасы төрағалығымен өткен жиын жайлы тілші баяндайды. Елімізге қауіпті вирус наурыз айында келді. Содан бері пандемия мен күрес қарқын алды. Қатаң карантин енгізіліп, аурудың таралуын тежеу үшін нақты шешімдер қабылданды. Осы аралықта елбасы қауіпсіздік кеңесінің бірнеше отырысын өткізді. Енді міне тағы бір мәрте жиылып, кеңесетін кез жетті. Бүгін қауіпсіздік кеңесінің отырысында еліміздің алдында тұрған негізгі сын қатерлерді қарайтын боламыз. Ол ұлтымыздың денсаулығын қорғау, экономикалық қауіпсіздігі мәселесі. Бұл міндеттер қауіпсіздік кеңесінің маңызды басымдығы болып табылады. Біз өткен ақпанда елімізде пандемия басталған кезде қауіпсіздік кеңесінің отырысында талқылағанбыз. Алдын алу шарасы бойынша тиісті шешімдер қабылдап, індеттен қорғану үшін қамдануға кірістік. Пандемия Қазақстанды айналып өткен жоқ. Сондықса, сәуір айында тағы да бір жиналдық. Қазір бұл мәселені қауіпсіздік кеңесінде тағы да қарайық деп отырмыз. Халық саулығы мен экономиканың қуаты. Осы екі мәселе күн тәртібіне шығарылған жиында тұңғыш президент пандемия мен аянбай күресіп жүргендердің еңбегін атап өтті. Тұтас елдің разылығын жеткізді. Себебі олар індетке қарсы үлкен күш жұмылдырды. Дәрігерлер аянып қалмады. Я знаю, как тяжело пришлось на пике кризиса. Силы были брошены туда, врачи не жалели себя. Еще раз благодарим их. Ситуацию мы тогда выправили, но сейчас нужна реалистичная, без прикрас, оценка и прогноз. Мы должны быть во всеоружии перед возможной осенней вспышкой. Жиын барысында үш бірдей маңызды саланың есебі тыңдалды. Денсаулық сақтау, ұлттық экономика және білім. Ел ішіндегі ахуалдың тұрақтылығы осы құрылымдардың жұмысына тікелей байланысты. Сондықтан алдын ала болжам жасап, қауіп-қатерді дәлме-дәл бағамдай білу қажет, деді елбасы. Первое. Правительству надо выработать прогнозы развития посткризисный период, концептуальное видение основных угроз и возможностей. Второе. Мы должны также быть готовы к наихудшему сценарию развития пандемии, сопряженных с ней угроз. Минздрав, МЧС должны выработать необходимые меры, упреждающие реагирование, если произойдут такие события. Правительству принять меры по снабжению продовольствием, лекарственными средствами, недопущению необоснованного подорожания социально значимых товаров, роста тарифов, качественной подготовки к отопительному сезону, а также иных актуальных вопросов. Пандемияның ең ауыр түріне дайын болуымыз керек. Азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, дәрі-дәрмек тапшылығы да туындамауы тиіс. Осылай деген елбасы жүктелген міндеттердің мүлтіксіз орындалуын тапсырды. Рауан Мыңбаев, Қорған Төреғожа, Президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24.